Арамызда атадан қалған өнерді өлтірмей, осы күнге дейін жалғастырып келе жатқан шеберлер баршылық. Сондай жандардың бірі Ғани Кубеев. Ол ағаштан түйін түймесе де зергерлік бұйымдар жасап жүр. Атадан қалған қасиетті өнер өлмеуі тиіс деген ұсынымды ұстаған азамат қолы қалт етсе тігіс тігіп, киім пішеді. Жас қолөнерші жайында Шолпан Аязбаева баяндайды. Ұсақ тастармен безендірілген белдемше, ойылы кеудешемен, ажарлы алқа. Көрген жанның көзі тоятын кереметтер. Бір қарағанда қарапайым көрінгенмен ұлттық болмысты бойына бүккен бұл заттар. Үлкен сұранысқа ие. Әсіресе бұрымдылар арасында. Осы мүмкіндікті мүлшіберме жұрт көңілінен шығатын көркем дүниелерді жасаушы. Ғани бүгінде өз ісін дамытып келеді. Қиялмен талант үйлескенде небір қайталанбас бұйымдарды жасауға болады, дейді шебер. Бұл жерде қолданылған материалдар жемчугтар, ортасында шетін пацаровский тастармен әшекеленген. Және оны үлкен қызыл көз тастары да саровский тастар. Талғамға талас жоқ. Сән әлеміндегі жаңалықтардан қалыс қалмай. Соңғы үлгідегі киімдерді киетіндерге де шебердің ұсынары көп. Мәселен, өзі эксклюзив деп таныстырған мына кеудеше. Мынау жилетка, бұл жас қыздың тапсырысы, эксклюзив деп айтсақ болады. Бұны офисный работа жұмыс жасайтындарға ішінен рубашка киіп кисе де болады. Алдында ұлттық нақышта оюы бар. Және де былғарыдан жасалған қысқа юбкамен кисе де болады. Негізі жастары тарапынан осындай заманауи киім ұсыныс жасайды. Жігітке жеті өнерде аз дейтін Ғани тігіс тігуден өзге, қабырғаға сурет салуды да шебермен келген. Ұлттық ою өрнектен өзге, түрлі бояуларды үйлестіріп, көз тартар көркем суреттерді салуға әуес. Әр кескін өзінше мағына беру керек дегенді ұстанып, шаңырақ пен қабырғаны бояу арқылы байланыстырады. Көптің көз қарасымен санаса отырып, тартымды дүниелер жасауға асық. Тек бір әттеген айы сұраныстың барлығы ұлттық дүниетанымызға сай болмай жатады, дейді ол. Кейде болады, кішкентай қыздарға сәукеле сұрайды. Ол сәукелені бізде қазақта кішкентай қыздар кимеген, олар тақия, бөрік киген. Сондықтан бір рет жасағаным бар, сол кезде әлеуметтік желіге салған кезде жасаған деген үлкен кісілердің тарапынан ризалық еместіктері жазылған болатын комментарийларда. Одан кейін сәукелі кішкентай қыздар жасамайтын болдым содан кейін. Әрбір дүниеге тыңғылықты кірісіп, сапалы етіп шығаруға тырысатын шебер бағытын нықтап айқындапты. Жоспарын түзіп, болашақта сән үйін ашпақ ниетте. Өнер әлемінде өзіндік қолтаңбасын қалдыру үшін барын салып, бағын сынамақ. Шолпан Аязбаева, Әли Малик, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.